Смерч, West Destiny. Всем фальшем, фотопаса посещай. Сука, ал енді мен тыңда. Double West Clan, біздің алғаш бастамамыз. Оң құлаққа айтқан сөзді сол құлақтан тастамаңыз. Қазақтың қара баласы Ақтау мен өзен арасын асықпай отыр тыңда. Зуылдап қайда барасың, неде болса мен бастайын ұзын сөздің қысқасын. Бізге қарсы адамдар қара отақ ұстасын. West Destiny, Смерч қолына алды шоқпарын. Жүрген жоқ біз ерігіп, білместе кімді оқтарын. Арамызда аз емес, қазақ тілін кемітетін адамдар бар менсінбей. Орыс тілін семіртетін кей отақтар айшан папса деп менсінбей. Өз тілін жерге таста, өзге тілмен қотақ жейді. Бізді алға тартады қазақ сөз, қазақша рэп. Жанға уатық дәрі сөздер айтылмайды тектен тек. Ей фашилы рэпер, ал енді мені тыңда. Көңіліңе жақпай қалсам бетіңді тырна. Шындық сөз қашанда да сүйектен өтеді. Көтіңдегі қатқан боқты жеп өтіп күн сүртеді. Қайдағы жоқ шалаваның сөзіне сеніп қалдың. Сұрастырмай алдын ала микрофонды қолға алдың. Басқа сіл таппағандай көшіш па демекс. Қысылмай ел алдында читкаешь несу текст. Намектадың біздерге шакал деп бізді атадың. Сен сияқты фальштар көбейтуде сан қатардың. Үстерінен сөз ұзап ұялма респект дейсің. Содан соң қызармастан биттеріне күлімдейсің. Дейсің берің шықпа өзіңді ветеран атадың. Талтаясың менсінбей алғандай тұлпай патасың. 200-ді адамдарды называйым хамелеон. Армандамай жерге төс қай жақтағы эшелон. Микрофонның орнына қазақтың қара отағы. Бізге қарсы рэперлер қақалып шаң жұтады. Қазақшары әлі де биікте самғайды. Өз сөзін қотақтарға мистер хан арнайды. Let's get it on. Сыйласаң мені сыйла, мен бүгін көңілсізім. Беті қалың адамдардан алды қашан үміт түзін. Вайна емер, басқасы да бұл енді біздің проблема. Не жазып шығарсақ та қиналтып сені сігем. 10 жастағы баладай 6 оқпен жараладың. Сен сияқты бүлдіршінді садиктерден табаламын. Қызғаныштан біз туралы айналам толған өсек. Қалыңдығы соншалықты астыңа салсаң төсек. Сыртымыздан өсектеп іші тарлар қызғанады. Өсек айтқан аузына қыртыс қотақ ұзарады. Менің де айтарым бар фальшивы рэперлерге. Маңғыстаудың рэперлерін қаратпан қара жерге. Бет қалың рэперлер сөз сонаудан тайынбайды. Ұялмай сол бетімен жаңа трек дайындайды. Бар шындықты көре тұра, ести тұра қысыласың. Жағымсыз рэперлерге бұл тректі ұсынамын. Қазақша рэп мәңгілік, бұл жаңа туынды. Тоналған шығармалар мал шетін жуынды. Әрқашанда қазақ сөзін жүрекпен қолдаймын. Без базара рэперлерге жалынды сәлем жолдаймын. Қай тілде дереу айтсаң базар жоқ, қарсы емеспін. Қазақша рэп тағдырын осылайша өзім шештім. Йо-йо, раз на раз, два. Қазақша рэп. МС Деймон, Кана. Давай, я Disney Смерч. I fuck you, motherfuckers. Я. А теперь, сука, слушай меня. Твою мать, бля. Double West Clan. Ал енді мені тыңдаңдар, бұл менің жауабым. Сендерге сәл шыдаңдар, деймін кім десең. Алматыға келіп қайт, миды сіккен өлеңіңді бетімеге бай. Дауыстап сен сөзіңді айттың қазақ тілім деп. Әңгіме жоқ дұрыс айттың, өз тіліңді құрметтеп. Бірақ дұрыс болмағаны сенің ойламай айтқаның. Өзге тілде рэп оқитын МС-ді сыйламағаның. Оттап айтқан сөздерің қалмайды бұлай. Жалын ішінде жалт етіп жанасың. Құрғақ бұтақтай жанып бітпестен миыңды әлі жыртем. Ұмытып кеткен шыққан жеріңе кіргізем. Әлі де айтам, мен соңына дейін тұрам. Сақ болсын мелек, форшпаңды қиратам. Дайындал күшік, сенің уақытың өтті кеше. Амыңды жұртамын екі ойлы жезікше. Қазақша рэп болсын, ал Смерч қотақ сорсын. Деймон сөзін айтты, ал Смерч ауылына қайтты. Қазақша рэп болсын, ал Смерч қотақ сорсын. Деймон сөзін айтты, ал Смерч ауылына қайтты. Қаншық бір ауыз сөзбен жаныңды бір еткіздің бе? Жалғасын тыңда биятш, аузыңды жап үндеме. Уақытың келер әлі, сөздіктерден сөйлем қазып Алматыға жіберерсің, маған жауабыңды жазып. Тақ не айтайын саған, қорықпай боқтап. Сәл отыра тұр жалап, рэпіңді менің тыңдап. Орыс тілін семіртесің дедің сен қалай? Неге қасыңдағы досың айтпайсың солай? Бір-бірінің түсініктерін жерге таптайтын топ. Біреуі братвам дейді, екіншісі патриот. Білмеген сөздерін өзге
тілде айтып қатырады. Қазақ тілін кемітпе деп айтқан сөзін сақтады. Не қуал жігіттер, тілдеріңді жұттыңдар ма? Орысша рэп оқимыз деп бәрін құрттыңдар ғой. Көтіңе қарамайсың, шоқпарыңды көтересің, сол шоқпарға отырып өз көтіңді көгертесің. Қазақша рэп болсын, ал смерч қотақ сорсын. Деймон сөзін айтты, ал смерч ауылына қайтты. Қазақша рэп болсын, ал смерч қотақ сорсын. Деймон сөзін айтты, ал смерч ауылына қайтты. Ей қазақтың қара баласы, тыңда мұқиятты, мен қазақпын. Қара болмасам да сен сияқты, я орысша рэп оқимын, сен сияқты сөйлемеймін. Бірақ ана тілімді, қазақ тілін құрметтеймін. Саған бұл ұнамайды екен, секірдің отқа. Айтпады деме бауырым, ошақта жанып болғанды алдыңа келдім. Күрегімді қолыма алып, өлімдей мен де болдым саған бір қауіп. Кіші жүздің батыры, Алматының қазағы. Смерч, дайын бол, уақытың аз қалды. Өлетін адамды молаға тартады дейді. Деймін ешқашанда бос сөйлемейді. Бауырым қажет жоқ маған қарсы шығуға. Ертегіңді жаз, дайын болсаң сынуға. Сорлышы бұндай жаның, шошып үшіп кетпесін. Маған қарсы шықтың ба, қотақ сорып кетесің. Қазақша рэп болсын, ал смерч қотақ сорсын. Деймон сөзін айтты, ал смерч ауылына қайтты. Қазақша рэп болсын, ал смерч қотақ сорсын. Деймон сөзін айтты, ал смерч ауылына қайтты. Қазақша рэп болсын, ал смерч қотақ сорсын. Деймон сөзін айтты, ал смерч ауылына қайтты. Қазақша рэп болсын, ал смерч қотақ сорсын. Деймон сөзін айтты, ал смерч ауылына қайтты. Смерч, мамареды мамоги, потокласы ваши мазы, если в унитазе. Смерч — это русское слово, патриоты хреновые, мудилы. Это был Деймон, fuck yourself, motherfuckers. Кана, браво, дадай, респект, я, все. бір екі. Жігіттер дайынбыз ба? Кеттік. Макс, мотор. Ал енді құрметті мудак Деймон. Мен Хит ТВ арнасының журналист едім. Сізге бір екі ауыз қояр сұрағым бар, рұқсат болса. Рұқсат қой. Рұқсат болса, сіз Маңғыстаулық Смерч тобын орынсыз тіл тигізіп балағаттадыңыз. Ол неге? Ол деген былай ғой. Ол кезінде Алматыда жүргенде ешқандай бедел жоқ. Менде бедел жоқ. Деймонда бедел жоқ. Жыртық нәски, шаң киім, жумба, исас тұрып. Кешіріңіз айта беріңіз. Сосын Смерчке тіл тигізіп, өзімше бір беделімді көтеріп алып тұрған кезім, жалпы мен крутоймын. Енді кешіріңіз, көп сөйлеп кеттіңіз. Қазір қандай дәрежедесіз, қалай ойлайсыз өзіңіз? Мен дейтін мына тек Алматыда емес, бүткіл тамадай елдерінің ішіндегі СССР, Қарақалпақстан, ең азулы рэпер деп айтуға болады. Білуге болады солай да. Крутоймын мен, мұттағы болдым мен дейтін. Сіз танып атыр. Ал енді сіз үшінші опасный сұрақта ол, артыңыз неге ойламадыңыз? Қалай артыңызды ойламадыңыз? Артыңыз неге ойламадыңыз? Смерч сондай қауіпті. Солай ма? Білмейсің бе не? Қауіпті екен, бейік қауарсың бе не? Надансың ба не? Смерчті оқытып, надансың ба не? Көрмеген? Сонымен назарыңда Смерч, Жақау мен Хаев. Бұл трек таза көре алмайтындарға, маймылдарға аяу. Және алматылық Деймонға кет. Сабыр бауырым, сабырлық қайда? Итсерді ескертеді сенікі жайма. Әлішік шаймашы, орынды білсайық, мазақтың да енді мені. Алматылық ұлы қазақ сөз сөйлейін саған аза. Смерч, сенің назарыңда бұл бәріңе ескерту. Орыс сатар қазағым алды мен сөз жазарыңда ойлану керек еді. Тойымат деген сөздің жүректе қалар бір кегі, амалың сенің енді. Тәуіңе түскенің дұрыс, мен сендей қатын емеспін, даладан іздейтін орыс. Мен боқтаған MC, басқа MC қателеспе, кірісетін ойың бар ма? Маңғыстаулық төбелеске сөзіңді тыңдар. Тапқан екен сүксі мелекті. Сен емші еміп жатқанда біз бастадық қазақ рэпті.
сол себепті тақ тіліңді кіші жүзден жақаудан, маңдайыңа қадалар айтылған сөз ақтаудан, жебесіндей садақтың жүрегіңе қадаттың, шықпасатың жер өрте құрбаны болма атақтың. Деймон мудак Мен Маңғыстау батыры, сен Алматының қатыны, аяқ асты бет ұрнап шыға келдің атылып, дәл сенде іші тарма жауына кетер сатылып, қазақ рэпте ауыздаштың жүргендегі қатырып, алысқа апармайды сенделерді көре алмастық, Алматыға бара қалсам дер едің, кәне қаштың алыстан, абалама деймін кемін сүмеле, ой жеңіл көбелек, саған қойды қазақ рэп, дәретемде дірілдеме ұлы жүздің турайы, көре алмасты қызғаныш жолыңды сенің орайды, сөзімнің келі орайы, бетіңе шаң борайды, тәуе қылып сақтану бар жамандықта қорғайды, адасыппыз кезінде енді түсіндім ондайды, іштарлық тәкапарлық жүрегіңді қорлайды, қазағың алса жағадан тамырдан қасорлайды, келе сала сор дегеніңін ешкімнің болмайды, атын атсы кешікпей Алматының ең бастысы адам бол, ит болсаң да елге мейлі, маған киеме иттерге көңілі бақ, ірген аузан шерген сөз інім болды аузын жап, сөздері сенің тақпаға балайсың тақылдап, дәрежеміз тең емес, тоқылдама тоқылдақ, алматылық ақынға бізді тану жақында, мен сенде ит емеспін, атақ ізде жарқырап, ана тілін сүйемін деп келтірмеші күлкімді, қазақ болса өз тіліңмен көтергәне ұлтыңды. Деймон мудак Мен Маңғыстау батыры, сен Алматының қатыны, аяқ асты бет ұрнап шыға келдің атылып, дәл сенде іші тарма жауына кетер сатылып, қазақ рэпте ауыздаштың жүргендегі қатырып, алысқа апармайды сенделерді көре алмастық, Алматыға бара қалсам дер едің, кәне қаштың алыстан, абалама деймін кемін сүмеле, ой жеңіл көбелек, саған қойды қазақ рэп, батыр деп алып сен мені жезөкше дегенің қалай, үйіңдегі әпкеңнің бетіне айтасың, солай айыра алмай не көрдің де еркек пен қатынды, талтайын деп тар жерде түсіріп алдың өз атыңды, сен үшін енді жабылды хип-хоп рэптің есігі, батысқа тоңқайма Алматының тесігі, өзіңе тиді кесірі, енді сенің есімің жерде жатқан боқпен тек бұл Маңғыстаудың шешімі, жатып алып шығыстан болдым дейсің, қауіп қатер сыбағасын берейін, баштарыңды қосып әкел білгің келсе Маңғыстау, жаңа өзен шыққан жерім шетпей менен Ақтауға қонақ болып келің, келе берсіз кембе, көрегіңді қолың алып жерлеуге сендерді көтіп отыр барша халық мағынасын түсінбей, орысша оқып құрты дейсің, шатасқандай қолтық жүрмін, мынау папаның ұрты дейсің, жүрегің торай жүзіңе оқы берен қораздан, мен мұсылман баласымын, қабыл болсын оразаң, қабыл болсын оразаң. Сонымен әрі қарай тыңда, геймен, гей, жақсы гей, деймон, мұсылман, бауырым, ит құсап балақтан тістеп көзіңе не көрінді, сен бізді мүлдем түсінбедің, смерчке диш жазу бұл үлкен армандарға, атаққа және тағы басқасына қол жеткізер менің келесі иттік ісім дедің, әрине бұл иттің сыл орынсыз авалау. Трек сен фальшым, өшерін жақсылап тыңда, бұл қазақша рэпке көрсетілген қарсылық пен немқұрайлықтан орынсыз түйсірған MC-ге шығарылған трек. Бұл өзара 2 жыл бұрын шешілген тақырып. Екі араға басың тықпа, арам өлесің. Геймон, деймон, кім болсаң да иттің құны, көптің бірі көттің кірісің, сайық мазақ. Және сыйлайтын MC, сыйламайтын MC бар. Ол адамның иманына, көзқарасына және әрине өзіне байланысты. Шыққан жерім жаңа өзен. Мұнайшылар қаласы, Ақтау тұрағым, екі қалам тірегім, келі Маңғыстау менің жүрегім. Шыққан жер деген сөз егер анаға қатысты болса, онда бәріміздің де шыққан жеріміз бір, ол баршаға ақиқат. Акушер, твою мать, бля, аңдамай сөйлеген ауырмай өлет, бауырым. Анаға тіл тигізу, ол адамның иманының, ар-намысы мен ұятының, адамгершілігінің жоқтығы. Бір сөзбен мешітке барып дәрет алып тәуеңе түс, кәпірленбе. Алматыда болсаң әрине қорықпай боқтайсың, бір қатыда қаланың бір бұрышында гасит етіп жатып ал. Сен шығыстасың, мен батыстамын. Мен сенен алыстамын әрине. Егер арамыз жақын болса, жігітпен жігітше кездесіп, бірге шешіп алар едік әрине. Ең бастысы тректі дұрыстап тыңдауың керек. Қабылдау қабілетің нашарлығы бұл жерде ақиқат көрініп қалды. Орысша оқыды дейсің, әрине әр нәрсенің себебі болады. Адам соқыр болса, оған балта ағаш бересің, саңырау болса айқайлап сөйлейсің, қолмен ымдайсың. Ең бастысы оған өзіңнің әңгімеңді, ойыңды жеткізу. Қай тілде оқысақ та, ол адамның қалауы, ол әр адамның, әр MC-дің қалауы. Қазақ бола тұра аяққа оралма. Творчество, бір сөздің аудармасын таба алмағаның, ол ой мен тілдің құнсыз екені көрініп тұр. Смерчтің творчествосын қиратып дейді. Бізді құлатып, бауырым, қай жеріңе мүйіз шығара алмай жүрсің. Атақ құмар қодық, Гитлер секілді аяқ асты от тұтатқаның береке әкелмейді, көпке бармайсың. Атақ көтеремін деп атыңнан құлама, іштар сарбазым. MC Деймон, бұл русский рэпте бар адам. Шакал бола тұра қасқырдың терісінің жамылғаның ұят нәрсе емес пе, бауырым. Трегіңнің мағынасы, тексің, 2-ші сыныптағы баланың әңгімесінен кем емес. Қызғаншақты қазақтың қанында бар, түсінемін, сабыр енді. Жігіттер, бір сөзбен. Егер әңгіме болса,
кек болса, тіс қайра болса, неге кел бетке айтпасқа? Неге бетке айтпасқа? Всем фальшым айтылды, әңгіме жоқ. Бетпе-бет айтылған әңгіме. Және де айтарым, қарсы шығудың қажеті жоқ дейсің әрине. О, несіне сескенесің, бауырым? Өзіңнің қорқақтығыңды, өзіңнің трегіңде өзің көрсетіп алдың. Ендеше сескенбе, қарсы шығудың қажеті жоқ деп. Бұл саған, бұл тректе мат жоқ. Себебі бұл трек саған Оразаның атынан скидка, Оразадан скидка. Сонымен болды, ренжіме бауырым маған, давай. Кешіріңіздер, ұмытып барам. Сонымен назарларыңызда Смерч, Жақау Механев және диджей Шпана. Сонымен өзімнің бірінші респект саламымды атыраулық достарға, соның ішінде мистер Ардоға жолдаймын, және ақтөбелік BFD командасына, және жаңаөзендік Ривалға, және Ералға, Ерланға, және тағы басқа қазақша рэп тыңдармандарына, қазақша рэптің жанашырларына өзімнің үлкен сәлем жолдаймын. Даймон бауырым, тәубеңе түс, Оразаң қабыл болсын. Йоу, Булаш Қазақ, бро, Деймон, Алматы Флоу. Йоу, Шыңғыс бауырым, қайдасың? Мен мұндамын, Йоу, Смерч, тыңдап ал. Ескірттім көзіңді сөзіме құлақ салмай, мемендікке қалдың құрметімнен жүрдай. Кісім сені көзінше отырып алып шалғай, ашуыма тиіп кеттің сөдірін айтқан аңдамай, мүмкін айттың байқамай, тереңінен бойламай. Бүгінсіңдер бауырым, бұл сені құтқармайды, бүгіменен тағдыр сені жазалайды, атағың ешқашан сені ақтамайды. Ал енді бауырым, қайта назарыңда деймін, құлақ іліп тыңдап ал, айтқанымды істеймін. Өзіңді қасқа санадың, ешкідей маңырап ауыздаймын, алдымен сөзбен сабап, қараптан қарап, еркекті аңсап, армандап, маған кейсің дедің өзгөтіңді ашуап. Қанша қотақтан өттің, қыз текеп, идарас, күнде итеріп жүрген клиенттерің аз ба? Кет қотағымды жемей, ақымақ осырақ, састың ішіне хип-хоптың есігін жауап. Бұлжырап, мені кәпір деп атадың, скидка деп боқтамай, қауіптан құтылмадың, сол мардаққа сылтауың өтпей қалды келкелес. Оразамен ойнама, ол саған ойыншық емес, тіліңе ие ол, қаш бол тез. Шаңғышып бара жатса Алматы мен ерекес, сен Маңғыстау Жаңаөзен, Алматыдан мен шығайын, сасың дәл өшкейсіңе аямай теректі ғайын. Көптің бірі сен, тоңқайып батырмын дейтін көптің бірі серенадан вечерде вальс билейтін сөйледі халықтан бастымынды жасырып, қазақша рэпке қарсы деп жылап шықтың атылып, ұрсып састың өліп түсінбедің шатасып, жата бермедің ба тесігіңді шұқылап басып, дәптеріңді шимайлап жүргеніңе қанша болсын маған похуй ардагер. Түкірдім шындық болсын, қазақ рэпі дами берсін. Смерч, сен тыңдап ал, мен қазақпын чап, маңдайыңа басып ал, маған похуй ардагер. Түкірдім шындық болсын, қазақ рэпі дами берсін. Смерч, сен тыңдап ал, мен қазақпын чап, маңдайыңа басып ал, мен қазақпын чап, маңдайыңа басып ал. Ескірттім көзіңді сөзіме құлақ салмай, мемендіктен қалдың құрметімнен жүрдай. Кісім сені көзінше отырып алып шалғай, ашуыма тиіп кеттің сөдірін айтқан аңдамай, мүмкін айттың байқамай, тереңінен бойламай. Бүгінсіңдер бауырым, бұл сені құтқармайды, бүгіменен тағдыр сені жазалайды, атағың ешқашан сені ақтамайды. Айтқан сөзім оқты, айтқан жерге дәл тиеді, қарсы шығам деген фашист бұтына шып сиеді. Смерч сияқты тентектерді тоңқайтып салбаймын, келе бер ардагер, аямай қадаймын. Дұрыс болмады бауырым, Алматыға тигіздің арамыздағы іске, туған жерімді кіргіздің, қотағыма шыңдайсың, шал мұның болмайды. Есіңде болсын шал, көп күлген бір жылайды, айта бер күлдіртіп анекдоттарыңды комик, бірақ мені қоспа блять қиялыңа гомик. Қатын бола тұра мен еркекпін дейтін пидорас, жалған айтпа жалтырап, аяғыңды аңдап бас, қодырды қуалап, жас баладай мамалап, әне келет бір ғажап. Смерч деген көпшілік дәрежеміз тең емес, осы сөзің ақиқат, қарға болып байда қарға тиіскенің бұршы. Түсекке тіліңді тақ, бұл жақсылыққа апармайды, Деймон табаныңды қызықтып қинайды. Еңіреме есалаң, ескерттің ғой басынан, арқан тарттың қызуы басылуға асыққан. Көтіңді қысаспа, мияуламай мысықта, батым өлме бәрін қарғап сумен толы қасықта. Деймон батыр расында Смерч, ойыншық сарбазбен кіші жүздің жағалбайлымын, шатастырма топас, қотақ бас шұңқырға, сол шұңқырға көмілесің. Маған қаршы көрмеген дәлі көресің.
төбелесің, иттерге тастаймын тіліңді кесіп. Ескіртіп көзіңді сөзіме құлақ салмай, мен төккен қылдың құрметімнен жүрдей. Кісім сені көзінше отырып алып шалғай, ашуыма тиіп кеттің сөздерімді айтқан аңдамай. Соңғы жазған дейсің 8 минут маңырап, басын бастап күлкімен аяқтадың еңіреп жылап. Өз болыңды өзің басып сасыдың, мүмкін бай боласың, егер сөзім орындалса астыңа тай қоясың. Ал жарайды бауырым, тілім елім деген қазағым, аман бол, өтпей қалды мазағың. Жанып бітпестен миыңды әлі шертем, ұмытып кеткен шыққан жеріне кіргіз. Жағалбайлымын шатастырма топас, қордақ бас, шұңқырға, сол шұңқырға көмілесің. Маған қаршы көрмегенді әлі көресің, мені қорқытпайды сенің төбелесің, иттерге тастаймын тіліңді. Жігіттер адасып жатыр. Қаншама білместікпен біліп тұрып те қаншама ғайбаттар кетіп жатыр. Осы бауыр, осы ғайбаттың артын неге апаратын білесің ғой ақиқатында? Ғайбат, олардың әрбір жолы болады тозақ дейді бауырым. Аржа тозақ сен дұрыс айтасыз. Иншалла, Алла Тағала кешіре жатар әр пенделердің адасқан, білмей істеген күнәларын. Қара сөзде айтады ғой, 10 күннен 9 тілден екен деп та. Біреу ханмын деп жыртылып жатыр, біреу ханшайыммын деп жатыр да, бәріне де келісуге болады. Көп емшелерді байқаймын, көбі қазақ рэпті көтереміз дейді да, бірақ олар біреуді ғайбаттау арқылы өзіне пиар дейді ғой, атақ іздейді да, бірақ біз қазақша рэпті көтеріп жатырмыз дейді да. Ұятта просто көріну да, Сырттағылар не дейді дейсің? дұрыс айтасың. Әрине. Айтатын әңгіме көп әрине. Не ғой, айтпақшы Адайстан радиосына қойықшы, ғайбатшылдардан ұр басы ұрып кетті. Маяnsыздан вақытын тауып алған, көкірегін дүние шаң қауып алған. Қыскелерін ұмытқан шегірткедей адам көп, күліп ойнап сауық салған. Төс қағып олар өзін жекеледі, жүрегіне шайтанды некеледі. Хақты айтсаң отқа түскен тердей боп, тырысып шыға келер шекелері. Жүрсе де мыңды білмей бірді біліп, көргенсіз көрсетеді түрлі қылық. Сөз сіңірмес, қасарып айтары тек, келген екен өлген соң кім тіріліп. Нұр түспеген тас түнек көкірегі, ойсыз жандар өлген соң өкінеді. Шайтанның сақ болшы деп арбауынан, өрелі жандар елден өтінеді. Назарыңда жақау, сөзім найзаның ұшы. Қазақша рэп әлемінде көп MC-дің қызғаныш. Төбеңе түс бауырым, ескер ықпал ескертуді. Жақаудың жаңадан иманды жұлдыз отуды. Жамайдың атын бөрі басар қояды, жалған рэп үкімің әлім өз күшін жояды. Сөзіңді қоятыр, ойланып қарауы жатыр. Ақыретіңді ойлап қазағым ояның. Атағы іздеген, біз деген атағы жоқта. Смерчкеде жазыңдар, бейшара бір топтар. Тоқта, еңбегің тұрмайды боқта. Сендерді көтеретін менен басқа епсі жоқ па? Мен болмас шекке ерім бейілу, айтқаның дәлелдеу алдың өзіңді тіліңе тартпадым. Сен фэшн түрегі, фэштарға шыққан болатын. Қазақтың қара бананын мойныңа іліп орадың. Кәпірленбе деген сөз, кәпір деп елге бұрмаш. Мінезің мен ісіңе сай, тіліңде түрі ұрғаш. Кітаптардан сөз ұрлаш, шыңғыс маман сұраш. Ел білмесе абай білер мұныңды құрдасым. Қызыл тілім сайлап тұр, оқымасам да абайды. Қара сөзім онсыз да жүрегіңді жаралайды. Қаншама сарбазы, көздерін ашып талайдың. Батырға тартып туған мен жақау адаймын. Тәждеге деген маңдайым, дәретпен әрдайым. Өз тілім мен дінімді имансыз да қорғаймын. Мен емес қанмын деп жалған рэп жырлайтын. Альбомым құтты болсын, тыңдауға тұрмайтын. Жамайдың атын бөрі басар қояды, жалған рэп үкімің әлім өз күшін жояды. Сөзіңді қоятыр, ойланып қарауы жатыр. Ақыретіңді ойлап қазағым ояның. Атағы іздеген, біз деген атағы жоқта. Смерчкеде жазыңдар, бейшара бір топтар. Тоқта, еңбегің тұрмайды боққа. Сендерді көтеретін менен басқа епсі жоқ па? Көкке көтерілген болар, көк тыңдап көкірегің бар. Айтқаным шошаңдамай, орныңда отыр дедім форумда талтайып. Сөз
сөйлесің аңдамастан байқамағандай болып біздерді батыстан Маңғыстаудан бастау алар қазақ рэптің бастамасы әрине Ақтау екі рэптің астанасы ұмытып барасың Легион Франц батысыңды қара сөзбен сындырар аузыңдағы батысыңды құрметтеймін деп алып көпке бармады құрметің ақиқат көрініп балды қуатталмай жүргенің көрікпелде көп сөйлесің тағдыр жазалайды деп халқымның елі көтеру мазалайды сені тек жақтырмайсың байқасам кіші жүз ұлдарын ұмытпа батыста ана тілдің құны бар сандырақты тоқтат сылдыр сөздің ханы атақ қымбар аққулар әр жүріңдер әлі жамайтын атын бөрі басар қояды жалған рэп үкімің әлі мүсікшін жояды сөзіңді қоятыр ойланып қарауы жатыр ақиретіңді ойлап қазағым ояның атақ іздеген біз деген атағы жоқта смерчке дейін жазыңдар бейшара бір топтар тоқта еңбегің тұрмайды боқта сендерді көтеретін менен басқа епсі жоқ па сенің сөзің иманың таусылған сиядай шәрек керегің қазаққа кетті сый алмай бәрімізді бір тәңір сабырлықпен сынайды ұмытпа құдайды шайтанға ғайбат ұнайды қол екеніңді ұмытып хан болам деп дәметесің жақауды өшерем дейсің қарай көр демесін жақаудай тәтесің көп күшіктер көре алмайды өзеннің қасқарындай көбі бола алмайды өнеріме бас ий дейсің кімсің сен бас идіретін бас июге құдай лайық тозақта күйдіретін осы сөзің ішінде азап пен сұрақ барын біл тозаққа сүйреп кетпесін аузыңдағы қызыл тіл иман жоқта саған барып бас иетін малдан да төмендеп кеткен адамдық қасиетің халқым куәгер бұл сөз емес арға тиетін Мона Лиза сен болдың қолыңнан сүйдірдің жамайтын атын бөрі басар қояды жалған рэп үкімің әлі мүсікшін жояды сөзіңді қоятыр ойланып қарауы жатыр ақиретіңді ойлап қазағым ояның атақ іздеген біз деген атағы жоқта смерчке дейін жазыңдар бейшара бір топтар тоқта еңбегің тұрмайды боқта сендерді көтеретін менен басқа епсі жоқ па жамайтын атын бөрі басар қояды жалған рэп үкімің әлі мүсікшін жояды сөзіңді қоятыр ойланып қарауы жатыр ақиретіңді ойлап қазағым ояның атақ іздеген біз деген атағы жоқта смерчке дейін жазыңдар бейшара бір топтар тоқта еңбегің тұрмайды боқта сендерді көтеретін менен басқа епсі жоқ па Ей! Орындарыңа тұрыңдар! Қазақ рэпінің хандығы, шаңырағы, батыс Ақтау, Жаңаөзен қаласы емес пе? Иә! Олай болса, алғашқы халыққа лайық хан, бас сардар, батыстан шығу керек. Менің әмірім бас идіріп қол сүйдіру емес, елдің бірлігін сақтау. Дәл солай Еу, назарыңда жақау альбомның ішіндегі дені сау көкірегі ояу MC-лерге құрмет кеттік жігіттер артын тыңдаңдар альбомға ат салысқан сыйлайтындарыма құрмет жолдаймын менде алыстан батыстан жау санап мені жатыспан соңғы жауап қайтардым ренжімеңдер айтарым құрмет дені сау MC-лерге мен сыйлайтын MC-лерге кет шайы құрмет әлнасыр жиһат отбасына пирожок Азраилді қосамын арасында жанақтаудансың ұмытпа сөздің расында құрмет Абдуллаға шоқандай оның досына маса саған қосылам жиһат айналды досыма шифтик блэк саунд салам жігіттің дұрысына қалғандар жүр босына ханға лайық жасаған бар альбомың інім осы ма атақ үшін ақырғанша ойлайық ақыретті диш жазудың қажеті жоқ көтеру үшін қазақ рэпті тығысқа сәлем айт тесік ханшайымға дәрет алуды үйреттің өсектеме мен жайында Блин, я так знал, что будет так. Блин, жақаудың осындай бізде ит қылатын. Дэймон, бергел Дэймон. Чё? Естідің ба? Естідің ба? Қалай айтып сат бізге? Бит жоқ. Да ладно, успокойся, чё ты? Алматқа паузыр болатын болды. Естеміз. Давай начнем, чё? Давай. Қайттан дейш жазамыз. Мен уақытым жоқ, абайдан сөзді кітап қарауға. Да ладно, загасим сейчас. Давай альбомға кіріскен бір екі MC тарт трекка істетек. Жақауға дейш жазбау керек еді, не зат мынау. Ешік бетте жігіттер тақтырамыз. Давай, сейчас позвоним. Дэймон, бәрі сен кесір. Да ладно, успокойся, чё ты, блин. Айтпақшы, сен кесір. Істемді жазамыз ба? Давай начнем. Я шыңғыс мұнда. Эй, смерч қабыл алтында. Давай кеттік. Йоу, блаш қазақ, бро. Алматы Палау. Говно. Йоу,
Шыңғыс бауырым қайдасың? Мен мұндамын. Тесігің қайда? Тесік бар қолымда, сен қайдасың? Мен сенің артыңдамын. Ай білек. Тоқтатыңдар атаңа нағылеттер. Ай білек, сендердің осындай болатындарыңды. Ай жыртық жалмауыздар, жақауға жармаспаңдар. Тура жол таппайды, құдайсыз дес жазып адасқандар. Ғайбаттау, орынсыз балағаттау, аты тұзақ күнәліс. Шымкенттің шыбын шіркейі, жұлдызданбай төмен-түс. Болар әс болды, соңғы сөз саған Шыңғыс. Геймар оймен бірігіп, қоңырыңның аузын қыс. Дес жазып, жеңіл атақ көтергенше, халықтың мұңын айтып, отақ көтеріңдер. Сендердің көртішқандай қараңғы көздеріңді ашқан Сметшке рахмет айтыңдар. Ей атаңа нағылеттер. баяғыда жандырған, қайта келіп оралған. Мақсат емес мен үшін мақалды тәттау, міндет маған рактың тазалығын сақтау. Қолымда микрофон, мақалда оқ